Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз диплом жұмысы, немесе дипломдық жоба. Жоғарғы оқу орнында студенттер оқуды аяқтаған кезде, яғни диплом жұмысын, немесе дипломдық жобаны жазады. Бүгін біз осы диплом жұмысы дегеніміз не? Диплом жұмысына қандай талаптар қойылады? Бұның мазмұны мен құрылымы қандай және рәсімдеу, қорғауға дайындау сұрақтарын қарастырамыз. Бұл сұрақтар бізде екі дәріс бойы қарастырылады. Яғни дипломдық жұмыс, дипломдық жоба бұл жоғары оқу орны студентінің соңғы оқу орнында орындайтын ғылыми ізденістің және жобалаудың ғылыми зерттеу қызметінің нәтижесі ретіндегі дербес жазбаша жұмысы болып табылады. Яғни өз сөзімізбен айтатын болса, мамандық бойынша заманауи тақырыптарға сәйкес 3-ші курста сіздер курстық жұмыс қылып бастап, 4-ші курста әрі қарай диплом жұмысы қылып жалғастыратын белгілі бір тақырыптар болады. Сол тақырып бойынша студенттің зерттеу жұмысы және теориялық жұмысты практикамен байланыстырып, практикалық қандай да бір практика программалық өнім алып, осыны қорытындылап түйіндейтін болса, бұл бізде диплом жұмысы болып шығады. Дипломдық жұмыс немесе дипломдық жоба болып шығады. Диплом жұмысы белгілі бір мамандық пен ғылым саласының бір өзекті мәселесін зерттеу және өз бетінше іздеу нәтижелерін қорытындайды. Диплом жұмысы өзінің мазмұн жағынан жоғары оқу орнын бітіру студенттің нақты мамандық бойынша өздігінен дайындайтын қолжазба түріндегі ғылыми зерттеу жұмысы. Біз бұған дейін ғылыми зерттеу жұмыстарының элементтері, реферат, курстық жұмыстарды қарастырып келсек, ал соның ең көлемдісі диплом жұмысы болып табылады. Диплом жұмысын белгілі бір мақсаты болады. Сол мақсатқа сәйкес міндеттері анықталып, диплом жұмысының теориялық бөлімінде сол мақсатқа сәйкес анықталған міндеттерді шешу көзделеді. Мамандық бойынша теориялық білім мен практикалық дағдысын жүйелеуге, бекіту мен кеңейтуге, нақты ғылыми техникалық, экономикалық, өндірістік сонымен қатар мәдени мақсаттарды шешуге арналады. Ғылыми зерттеу әдісін меңгеру және өз бетінше жұмыс жүргізе алу мәселелері мен шешу кезіндегі эксперимент жүргізу дағдыларын дамыту студенттің қазіргі заманғы өндіріс, ғылым мен техника, мәдениет және кәсіби қызығушылық жағдайындағы өзбеттілік жұмысқа дайындығын анықтау. Бұған дейін біз ғылыми зерттеу жұмысының элементтерін анықтаған кезімізде, зерттеудің өзектілігі, мақсаты, міндеттері, теориялық негіздері, алынатын нәтижелер туралы тоқталғанбыз. Осы элементтердің бәрі диплом жұмысында сақталады. Енді диплом жұмысын тақырыбына қойылатын талаптарға тоқталатын болсақ, ол диплом жұмысын тақырыбы сол мамандыққа сәйкес, жаңа ғылым мен техниканың дамуына сәйкес, өзекті деген мәселелерді қамтып, сол өзектіктер мәселелер бойынша студент зерттеуінің нәтиже студентке зерттеуге мүмкіндік беретін тақырыптар қарастырылады. Сонымен қатар диплом жұмысының жаңағы құрылымына, рәсімдеуіне қойылатын талаптар бар. Ол жаңағы мәзірге дайындалуына қойылатын талаптар, жаңағы титулдық мәтінге қойылатын талаптар, оларды мына қосымша ретінде
sizlerge tağı da jükteledi. Al endi kurulumdan toktalatın bolsak, diplom jobsunun kurulumdık betlerine mına jaylar jatadı. Mukaba, titulduk beti, diplom jobsunun orundalığına tapsırma, mazmuna, kirispe, negizgi bölüm, kordunda paydalanğan debettir, kosumşalar. Bul her bölüktün mazmuna jäne ol bolsa bölümderdegi koyulatın negizgi talaptar bize diplom jumısının orundalığının erejesi retinde bekitilip koldanuwa usunuladı. Diplom jumısını orundawga arnalgan nuskalık dep bul nuskalık sizlerge kosumşa jüktelidi. Sonmen bizim bugünkü karastırgan takırımız diplom jumısının degeniniz ne? Diplom jumısının takırıbı kalay anıktaladı jene oğan negizgi ğılımı elementleri kanday kanday talaptalar koyat degen suraktardı karastırdı. Al diplom jumısının kurulum men resimdeuine koyulatın kosumşa nuskalık sizlerge papkalarımızga kosumşa jüktelidi. Енді сіздерге осы қалған шаптаға берілетін тапсырма силабста келтірген тақырыптардың бірін таңдап дипломдық жоба жоспарын дайындап және сол бойынша негізгі ғылыми элементтерді анықтау. Дәріс, бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет.